Люди можете попасть в расу, в чебанскую точку, блин. Не будут платить, будут ни кормить, ничего. Только будете баран пасти или там верблюд. Я вот так попал, блин. Екай бойы қылдықтан қажыған Александр Мельников екі қолға бір күрек іздегендерге осылай құлақ қағыс етеді. Өз басына өткен жағдайдан өзгелерді қорғағысы келеді. Айтуынша, сәуір айында көшеде келе жатқан жерінен жанына көлік тоқтап, жұмыс ұсынады. 15 мың теңге жалақы төлейтінін айтады. Жүргізуші электромеханик мамандығы бола тұра, уақытша жұмыссыз жүрген Александр жұмыс тапқанына қуанып келісе кетеді. Алданған кейін шалғайдағы мал ауылға жеткенде бірақ түсінген. Сөзіне сенсек, Байғанин ауданының Миялы ауылының түкпіріндегі мал ауылда қой баққан. В апреле забрал мне Кашман, блин. Сәуірде Кашман деген алып кетті. Көлік жөндейсің, дәнекелеуші боласың дедте, артынан малға салып қойды. Атқа мінелмейтінді айттым, содан жаяу бақтым. Оңдырып тамақта бермед. Бірде бар, бірде мұтып кетед. Құрттаған етті аз қалдық, жалақымды да төлемед. Ол жақта бір қариямен Айболат деген жігіт қалды. Оларды да мен секілді құл ғып қойды. Түнде жаяу қашып шықтым. Жолда қайырымдыдан бір көмектесті. Енді құжаттарымды ала алмай жүрмін. Ойып отырған отбасының берекесі әйелі қайтыс болғаннан кейін қашқан. Үлкен ұлы отбасылы, кенжесі колледжде білім алып жатыр. Баспанасында балалар тұрады, ал өзі жолдасының гаражында күн көруге мәжбүр. Александрдың айтуынша, оны құл ғып жұмсаған адамның есімі Кашман. Көлік жүргізуші куәлігі сол жұмыс берушіде қалған, ал жеке куәлігін айықтырғышқа түскеннен кейін қайтарып ала алмай жүр. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Ардагер Уайдинның айтуынша, мұндай жағдайға душар болған адам әуелі ішкі істер органдарына арыз жазуы тиіс. Тергеу амалдары барысында белгісіз тұлғалардың адамды құлдыққа жеккендігі расталса ғана қылмыстық іс қозғалады. Ақбай Сұлтанмұратов, Алексей Уразов, Тәулік.